Скаляр көбейтіндісі. Көп тақырыптар өздерін атап тұрады. Мысалы, векторлардың скаляр көбейтіндісі. Вектор деген кәдімгі векторлар, оларды көбейту керек. Скаляр деген сөз сан. Яғни, былай түсіну керек. Мысалы, бізде скалярлар әлемі бар. Скалярлар әлемі, сандар әлемі. Және векторлар әлемі бар. Барлық векторлар орналасқан. Осылардың ішінде скалярлардың ішінде барлық сандар орналасқан. Мысалы, егер біз скалярлар әлемінен екі скалярды алып қосатын болсақ, сандар әлемінен екі санды алып қосатын болсақ, қайтып сан шығады. Айна қайтып осы жерде тап болады. Мысалы, қараңыз. Мысалы, 5 пен минус 3,2-ні қосатын болсам, 1,8 деген сан шығады. Бәрібір сан шығады, дұрыс па? Векторлар әлемінде дәл сол сияқты. Мысалы, былай А векторына Б векторын қоссақ, немесе екі векторды өзара қоссақ, үшінші бір вектор шығады. Бірақ ол да вектор шығады. Яғни векторға векторды қосқан кезде қайтадан бір жаңа бір вектор шығады. Ол векторлар әлемінде орналасқан сияқты. Барлық векторлар осы жерде орналасқан. Мысалы, кез келген екі векторларды алып қоссаңыз, оның қосындысы да осыларда орналасқан. Яғни олар да вектор болады деген сөз. Азайтсаңыз да солай. Мысалы, сандарды өзара азайтсаңыз сан шығады, иә? Скалярларды азайтсаңыз скаляр шығады. Мына жерден шығады бір нәрсе, бұның сыртынан, басқа жақтан шығып, басқа әлемнен. Векторларды солай азайтсаңыз, осы жерден шығады. Енді, егер біз екі санды көбейтсек, немесе бөлсек, қайтып сан шығады. Екі скалярды көбейтсек, скаляр шығады. Мысалы, мынарда 5 пен 1,8-ді көбейтсек, бізде 9 деген сан шығады. Иә? 9 деген сан. Өз түсімен алайын. 9. Ал векторлардың скаляр көбейтіндісі сәл өзгеше. Егер екі векторды алып көбейтетін болсам, онда мен мына арадан таңдалған екі векторды көбейтсем, мен қаяқтан шығам? Көбейту, мені векторлардың көбейтуі скаляр көбейтінді деп аталады. Ол санға айналдырып жібереді. Яғни, мына екеуі де вектор, А-да, Б-да менде векторлар. Мынау да вектор менде. Бірақ көбейтінді не шығады? Скаляр шығады. Яғни, жай сан шығады, бағыты жоқ бір нәрсе шығады. Бірақ векторларға көбейтіндісі векторлық көбейтіндігі бар. Яғни, векторды векторға көбейткен кезде вектор шығатын кезде болады. Ол бірақ сіздің мектеп курсынан емес, ол сәл жоғары курстан. Ал қазір біз векторлардың скаляр көбейтіндісін өтеміз. Яғни, векторды векторға көбейткен кезде бір сан шығатын әдісті өтеміз. Ол қалай? Мысалы, әр вектордың координатасы бар. Мысалы, А вектордың координатасы бар, бізде айталық 3-та минус 2 дейік. Иә? Немесе біз егер мына суретке қарайтын болсақ, ол былай, мысалы, минус 3 болса, минус 2 төмен. Мысалы, 0 болса, 0-ден минус 3-ке былай, солға, және минус 2 төмен. Б вектордың координациясы, мысалы, бұл мысалы 5 бірлік 10-ға болуы мүмкін. 5 бірлік 10-ға, және қандайды бір неше бір, 2 бірлік немесе 1 бірлік төмен болуы мүмкін. Яғни минус 2 болуы мүмкін. Осылай. Енді бұл екі векторды көбейткенде скаляр шығады десек, қалай түсіну керек? Мына А векторының x координасын xa дейік, Б векторының x координасын xb дейік. Сол кезде xa мен xb-ны көбейтеміз. Сосын А векторының y координасын ya дейік, Б векторының y координасын yb дейік. Сол кезде біз ya мен yb-ны да көбейтеміз. Яғни, қысқаша айтқанда, бірінші вектордың x-ні, екінші вектордың x-ні, бірінші вектордың y-ні, екінші вектордың y-ні көбейтіп, көбейткенде не шығады? Сандар шығады, соларды бір-біріне қосамыз. Сол кезде бізде мына не шығады? Мына скаляр шығады, k шығады. Яғни, скаляр көбейтін деген сөз сәйкес координаттарын көбейтіп, соларды бір-біріне қосып жіберу. Мысалы, қараңыз, минус 3 пен 5-ті көбейтесіз, және минус 2 мен минус 2-ні көбейтесіз. Екеуінің де y-тері минус 2. Сол кезде минус 3 пен минус 5-ін көбейтінсе минус 15 болады, минус плюс болады да, минус 2-ге минус 2 4 болады. Сол кезде минус 15 пен 4 қоссаңыз минус 11 шығады. Яғни, мына k бізде минус 11-ге тең. Мына А, Б векторларын көбейтінсе минус 11. Яғни, расында да сандар әлемінен бір нәрсе шықты. Минус 11 ол сан, скаляр. Түсінді ме? Сондықтан векторлардың скаляр көбейтіндісі деп, екі векторды көбейткенде шығатын санды беретін көбейтіндіні айтады, скаляр көбейтінді. Оны есептеу үшін әр вектордың сәйкес координаталарын x мен x-ні, y мен y-ні көбейтіп, оларды бір-біріне қосасыз.